Мереке, ол әрине Бекарыстың сүндет тойы. Екінші той иелері Бақытжан аға мен Әсел жеңгемнің отау құрғандарына биыл 14 жыл дейді. Қорада тұрып шөп жеп жүрген жылқы емес, тойға шығып салат жеп жүрген жылқы. Қоржынға 2000 теңге салсаңыздар тез жүреді. 1500 мың теңге салсаңыздар ойланады, жүрем ба, жүрмейм ба. Тағы бір сұрақ қояйын. Оңай қиын деп бөлінеді. Қайсысын қояйын? Оңай ма, қиын ба? Қиын. Қиын. Назар салыңыз, тыңдайық. Қандай адам темекіні до конца шекпейді? Мас. Мас адам түбіне дейін сорады. Шекпейді. Шекпейтін адам вообще шекпейді. Өзім айтайын, қандай адам темекіні до конца шекпейді? Мұрты қалың адам. Өртеп кете ме деп қорқады. Отырыңыз. Сұлтан Сүлейманның келіншегі. Назарды маған салыңыз, сізге сұрақ. Біз қазақтар түйе асыраймыз, білесіз. Түйе асырап қонағаны қоймай, әртүрлі атаумен атап жатамыз. Нар түйе, атан түйе, шернияз түйе деп жатамыз. Сұрақ. 12 жастан асқан түйені қалай атайды? Нар түйе? Жоқ, дұрыс емес. Надан түйе ме? Жоқ, дұрыс емес. Өзім айтайын, 12 жастан асқан түйені 13-тегі түйе дейді. Отырыңыз. Аруларымыз, алфавиттен кез келген бір-бір әріптен таңдайық. А. А, тамаша, сіз? М. Екеуің ауыстырыңдаршы, екеуің. Сіздер де есімен адам ұстап отыра бермейсіздер да. Кетті, келесі ару. С. С, тамаша, сіз? Б. Тамаша, кім қандай әріп таңдады өзі? А, жоқ, М. Одан кейін А, одан кейін С, одан кейін Б. А, келіңіз ортаға. Әйгерім. Әйгерім, қай жылғысың? 60-шы жылғымын. 60-шы жылғы, ұқсайсың 60-шы жылғыға. Кіммен келдің? Атаммен. Өзі 60-шы жылғы еще атасы бар. Әдемі, не жегіңіз келеді? Алма. Алма. Неше жігітпен жүрдіңіз? 6. 6 жігітпен жүрдіңіз. Жігіттердің қай жері ұнайды? Аузы. Яғни біреудің аузын көріп қалып соған ғашық болып қаласыз. Сіздің қай жеріңізге қатты қызығады? Аяғыма. Аяқ. Не деген аяқ? Өзіңізді қандай жануарға ұқсатасыз? Аюға. Аю. Сәл ауырып қалған аю, асып кеткен. Банан. Банан неге ұқсайды? Балаға. Баланың қай жеріне ұқсайды банан? Басына. Қай жердегі басына? Басындағы басына. Тамаша, өзіңізді қандай жануарға ұқсатасыз? Бегемот. Бегемот? Тамаша, әдемі. Неше жігітпен жүрдіңіз? 5. 5? Біреу дейсіз болады ғой, а? Жоқ, ол да бұдан басталып тұр ғой деймін. Шын айтып жатқан шығар енді. Ташкенттен келіп отыр ғой, шын айтады ғой. Тамаша, жігіттердің қай жері ұнайды? Беті. Сіздің қай жеріңіз ұнатады? Белі. Беліңіз? Не деген бел? Барша қонақтарға, той иелеріне тілек. Бақытлы болыңlar, hammaga omad. Ай, яшang rahmat. Не істедің олармен? Сүйістім. Сүйіс болғаннан кейін сұрамай қояйын, не істегеніңізді? Тамаша. Барша қонақтарға, той иелеріне тілек. Сәттілік. Сәттілік.